әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. жылдың қорытындысы бойынша шағын және орта кәсіпкерліктің жалпы өңірлік өнімі 47.4%-ға жетті. Осы салада жалпы саны 287 мыңнан астам жұмыс істейді. 2014 жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 9.8%-ға өсіп отыр. Бас біріктіріп, ірге бекітіп, ел болып етек жапқан кезден ақ, Аллаға шүкір, мұндай көрсеткіштердің жыл санап өсіп келе жатқанына көз жетіп, көңіл орныққан. Бірақ сіз халықтың әлеуметтік жағынан осал тобындағы адамдарға жұмыс бере отырып, кәсібін жүргізіп, шаруасын бағатын адамдар туралы естіген бе едіңіз? Иә, ондай да адамдар бар арамызда. Олардың басты мақсаты баю емес, сыңар қанатымен жер сабалаған құстай өздерін ешкімге керексіз сезінетін мүмкіндігі шектеулі жандарға қол ұшын беру. Статистика комитетінің мәліметіне үңілсек, республика бойынша 637 мыңнан артық мүмкіндігі шектеулі адам бар екен. Халықтың бұл санаты өзін-өзі жұмыспен тиімді түрде қамту үшін жүйелі шаралар қабылдау қажет. Жұмыссыздарды бос жұмыс орындары бар жерлерге тарту керек. Өңірлердегі азаматтар жұмыспен қамту бағдарламалары және бос орындар туралы білуге тиіс. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Әлеуметтік кәсіпкерлік экономиканың таяуда ғана пайда болған секторы. Бизнестің көздегені табыс көру, ал мүмкіндігі шектеулілердің басын қосып жұмыс беріп отырғандардың ойлағаны бірінші кезекте коммерциялық пайда емес. Шыны сол, бұл орданың жүріс-тұрыс логикасы, шешім қабылдау механизмі, табыс табу критерийлері сынды ұғымдар мүлде басқа сипатта құрылады. Қазір кезде Қазақстанда орташа көлемен әлеуметтік кәсіпкерлердің негізі жалпы саны 200-ден жуық болады. Бұл сала бір жылдың ішінде жаңа бірден өзін ақтайтындай дәрежеге жетпейтін, бірден өзін ақтамайтындықтан көп адам бұл салаға онша қызығушылық танытпайды. Әлеуметтік қиыншылыққа тап болған топтың, соның ішінде мүгедек, сотталған адамдардың жұмысқа орналасуы өте қиын. Ондай осал топтарға жататын адамдарда жұмысқа орналастыру үшін олардың қажетті білімінің болмауы және жұмыс берушінің қиын жұмыскерлерді жұмысқа жалдағысы келмеуі осы уақытқа дейін аталмыш мәселенің шешіміне тосқауыл болып келді. Бірақ тауаны құмға тиіп, маңдайы күнге күйіп жүріп, осындай қиял ғана болжайтын қиында игі істі қолға алып, мүмкіндігі шектеулі жандарды еңбекке баулу, тіршілік етуге бейімдеу, жұмыспен қамтып, жалақы төлеуге. Бір сөзбен айтқанда, қайырымды кәсіпке кірісіп кеткен азаматтардың бірі Best for Kids қоғамдық қорының вице-президенті Гринтал жобасының жетекшісі Емин Әскеров. Поэтому мы очень сильно шлифуем. Все это делается вручную специально, не на автоматах, потому что все равно ручная шлифовка намного лучше, чем механизированный процесс. Қазір шеберханада 25 адам жұмыс істейді. Оның 13-і дене мүшесі кемтар, бірақ жұмыс деп дами беруге деген зор тілегі бар жандар. Кәсіпорын жұмысы 3 бағытқа құрылған. Олар ағаш өнімдерін дайындау, тігін бұйымдар және полиграфия мен IT қызметтерін көрсету бойынша. Біз қазір жиһаз шеберханадамыз. Осында біз жиһаз жасаймыз, 50-ден асса әртүрлі жиһаз жасаймыз. Осы шеберханада 9 мастерлер жұмыс істейді. Міне, біздің ең атақты қолы алтын Нұртаза бізде уже жарты жылдай жұмыс істеп жатыр. Бізге ЗТ-дан келген. Қазір уже біздің мастерлерді өретіп жатыр. Біз негізі көбінесе ағаштан мебель жасаймыз. Енді ағаштан, ЛДСП-дан кім қалай заказ береді, соған байланыс жасаймыз. Жалпы маған ұнайтыны ЛДСП-дан үйге керекті жиһаздар жасағанын ұнатамын. Осы жерде жұмыс істеп жатқаныма бір 7 айдың көлемі болды. Сол қазір мынаны енді кесіп, арамен кесіп алып тастаймыз керек емесін. Содан кейін сүргімен сүргілейміз, солай-солай өңдеп-өңдеп жасап бітіреміз. Бір жиһазды жасауға ағаштан жасайтын болсақ, бір аптаның көлемінде уақыт кетеді. Өйткені бір күн краскілейміз, ол кебу уақыт алады, солай-солай. Ал ЛДСП-дан жасайтын болсақ, даймын боялған заттан жасалсақ, 1-2 күн көлемінде жасап бітіреміз. Астанада алғаш рет ашылып отырған мұндай үлгідегі шеберханадан осы уақытқа дейін 150-ден астам адам кәсіппен келіп шыққан. Олардың көпшілігі бүгінде адал еңбегімен жұмыс істеп, отбасын асырап отыр. И когда я сюда пришел, в первую очередь
Шеберханаға жұмысқа кірген күннен бастап, көпке дейін қуанышым қойныма сыймай жүрді. Мен де ел қатарлы жұмыс деп ақша табалады екен ғой деген ойға келдім. Осы жерге келіп, жұрт қатарлы еңбекке араласқан сәттен ақ, өмірім мүлде басқа бағыт алды. Тәртібім түзелді, ұйқысыздықтан құтылдым. Өткен өміріме қатысты негативті ойлардан арылып, өзгелерге деген шексіз өкпе ренішім келмеске кетті. Әлеуметтік кәсіпорындағы арнайы білімі жоқ қызметкерлердің барлығы әуелі оқып үйренеді. Содан кейін шеберлер ұжымының қатарына кіреді. Аталған шеберхана кез келген әлеуметтік жағынан аз қамтылған әлсіз топқа жататын азаматтарды тегін оқытуға дайын. Сонымен қатар Имин Аскеров ол бұл шеберхананы 2015 жылы құрған болатын. Қазір ол өзінің әлеуметтік кәсіпкерлерге арналған жаңа мектебін ашуда. Ол осы Астана қаласында даму бизнес-центрі бар, сол жақта. Ол мектептің негізі мақсаты, жаңа айттық қой, әлеуметтік кәсіпкерлерін саны Астана қаласында мүлдем. Жалпы Қазақстан бойынша ол өте аз көлемде сондай кәсіпкерлерін санын арттыру. Әу бастағы бастамасы сәтсіздікке ұшырағанына қарамастан кәсіпкер алған бетінен қайтпай, Қазақ Совет заманында шығарылған чайка тігін машинасын сатып алып, бір ғана құралдың көмегімен тігіншілер дайындай бастайды. Всем добрый день! Добрый день! Как дела, ребята? Все хорошо! Супер! Что делаем? Шить собираемся! Шить собираемся? Да! Классно! Тігін цехының жұмысын 15 мың теңгеге сатып алған сол машинамен бастадық. Және келесі басты міндетіміз осы үш саланың шеберлерін жұмысқа тарту болды дейді Емин. Содан кейін маған Емин айтты, сіз әлеуметтіксіз, осы мен командама, немесе мен сізге көмектесемін ары қарай дамуға деп. Айналысқаныма 3 жыл болды. 3 жылдың ішінде көп нәтижелерге, жетістіктерге жеттім деп ойлаймын. Адамдардың көзқарастарын өзгерттім деп айталам, өз басымнан көптеген адамдарға көмек қол үшін бердім деп ойлаймын. Бүгінде әлеуметтік шеберхана жекелеген ұйымдардан тапсырыс алып, нарықта бәсекеге қабілетті екенін дәлелдеп отыр. Ең бірінші біз мысалы Португалия мемлекетіне біз кружкалардың сыртына мындай тоқыған киім сияқты тоқығанбыз жаңа жылға. Содан бастап енді бас киім, аяқ киім барлығын тоқимыз. Көйлектер, мына мен үстімдегі киім мысалы осы машинкада тоқып шығарылған нәрсе. Денсаулығында кілтипан болса да, жұмыс істеуге қабілетті жандар бәз біреулер де аспанға қарап жұлдыз санамайды. Керісінше, ұстазына жүгініп, еңбегін сауып, қолынан келгенше тырысады, ниеттенеді. Мен бұл жерге алғаш келгенде бұрынғыша ешкіммен араласпай, томаға түйек күйде жүре беретін шығармын деп ойладым. Алайда бәрі керісінше болып шықты. Күн санап ашыла түстім, жаңа адамдармен достастым. Мен Гринталға қуанышымды еселей түскен үшін, жаңа кәсіп үйреткен үшін шексіз алғыс айтамын. Зергерлік өнер шеберханасының бас маманы Акимов Абдуқодыр әлеуметтік кәсіпкерлікпен айналысу үшін инновациялық таралымды көбейту, бизнес қабілеттілікті дамыту керек деген пікірде. Және жоба туралы ақпарат жан-жақты таралу керек. Сонда ғана шығарылған өнім мен көрсетілген қызметке сұраныс артады дейді. Осындай бір жолдастардан естіген хабарды қолма-қол қабылдап, сол хабар бойынша осы жерге келіп көрдім. Қалай болып жатқан? Не деген кәсіпорын. Сосын қарадым да ойладым, бұл жағдай жай болған емес, бұл жағдайды жаратқан ием істеп жатыр. Мені білімім бар зергерлік жағынан бұл мүгедектерге сол жаратушы ием жіберіп жатыр. Мен келдім, қарадым, бұларға қасындағы мүгедек, кішкене ауру адамдарға серік болайын, көмек болайын, өнер үйретейін деп осы сондай іспен айналысып, өзіме ұнайтын, жүрекке де жақсы тыныштық беретін іспенен айналысқан білім беру, өнер беру. Әйтсе де мұндай жерде жұмысты үйлестіріп, бизнес жүргізу үшін ең бастысы жүректегі ниет пен көңілдегі ықылас керек секілді. Оларды далада қалдыруға өте обал нәрсе. Оларға өнер үйретіп, ертең
семья құрғызу, жұмыс істеу, сондай іске тұрмысып, мен жердегі істеп атқан балалардың бәрі сонымен айналысып, сонымен жүрегім беріп атқан сияқты болып атырды, сондай таңғалам мен өзім. Жастардың арасында сондай жақсы тартып білген, жақсы тартып алған балалар ойлаған жоқпын бар деп. Ойладым бәрі бизнеспен айналысып, бәрі сол ақшаның артынан, өмірдің артынан қуып кеткен сондай болып кетті деп ойлап жүріп, қателесіппін. Мен жердегі мысал істеп атқан балалар басқаша ойлайды. Ақшаға, дүниеге қумайды. Ол ертем Аллах жол ашатын ертеңнен іспенен жақсылыққа жақсылық береді деп соған тұрмысып атқан балалар мен жерде істеп атқан. Жобаның жетекшісі Эмин Әскеров өндірісі әлеуметтік жұмыс орны санатына енген соң қалалық жұмыспен қамту орталығынан мүмкіндігі шектеулі үш қызметкеріне 45 мың теңге айлық ала бастағанын айтады. Әлеуметтік кәсіпкердің сөзінше, кәсібінің тасы өрге домалауының тағы бір себебі психоневрологиялық диспансер басшылығының шеберхана орналасқан ғимаратты тегін жалға беруі. Осы здание бізде психоневрологический диспансер берген. Біз олармен меморандум заключать еттік. Бір себеппен олар бізге здание арен тегін беріп, біз енді қазір мынандай пациенттерді, клиенттерді оларды тегін оқытамыз, содан кейін жұмысқа орналастырамыз. Табысқа негізделіп құрылған классикалық кәсіпте емес. Әуелгі кезекке жақсылық жасауды қойған, обал сауап пен қайырымның жөнін білетін асаналық азаматтардың бірі Назарбаев университетінің 3-ші курс студенті Ахметов Мәулен. Ол Кюнде инновациялық әлеуметтік кәсіпкерлік жобасының авторы. Жобаның мақсаты арнайы дамыту және психикалық денсаулыққа қажеттілігі бар адамдардың әлеуметтік кафеде жұмыс істеуіне мүмкіндік беру. Бұл олардың оңалуына, үйренуіне, қарым-қатынаста ашық болуына, сондай-ақ қоғамның толыққанды мүшесі болуына көмектеседі. Ол осы менталдық қиындықтар бар адамдарға социалдық реабилитация керемет береді, сосын жұмыс терапиясын береді. Ол бір. Екіншіден, ол мысалы енді өмірге үйренбеген адамдарға осы тренингі, кафеде жұмыс істеу тренингі үйде көмектесуге өте көп көмек береді. Мысалы, ыдыс жу, тамақ пісіру, уже дисциплина, адамдармен басқалармен сөйлесу, жұмыс істеу, уақытқа келу, осындай нәрселер. Енді үшіншіден ол осы қоғамдағы стигманы көтеру, алып тастау көмектеседі. Өйткені кафеде, мысалы, завод немесе басқа жұмыстарға қарағанда, кафеде сен сөйлесесің. Адамдар келіп, біздің балалармен сөйлеседі, көріседі. Менің мақсатым әлеуметтік кафеде жұмыс істеп, аяғымнан нық тұрып, ақша тауып, өз өміріме мән дарту дейді Кюнде кафесінің қызметкері Сәкен Қасымов. Мен бәріне өз күшіммен қол жеткізіп, отбасын құрғым келеді. Жұмысымды жақсы көрем. Әріптестерімізбен де тату тәттіміз. Бүгінгі таңда Қазақстанда 600 мыңға жуық адам арнайы психикалық қажеттілікпен өмір сүреді. Олардың 3%-ға жуығы ғана жұмыс істейді. Кюнде кафенің жүзеге асырылуы ерекше қажеттіліктері бар адамдарды өздеріне және отбасыларына қолдау көрсетуге, әлеуметтендіруге және қоғамға ойдағыдай ықпалдастыруға мүмкіндік береді.